Қоғамдық тәртіп пен жол қауіпсіздігін қамтамасыз ету құқық қорғау органдарының негізгі міндеттерінің бірі. Күнделікті қызмет барысында патрульдік полиция батальоны жол көлік оқиғаларының алдын алу және оны болдырмауға жедел әрекет ету бағытында жүйелі жұмыстарды атқаруда. Осы орайда полиция департаментінің сан және дерек айдарында патрульдік полиция батальонының атқарған жұмыстарының қорытындысын назарларыңызға ұсынамыз. 2026 жылдың басынан бері жол жүрісі қауіпсіздігін қамтамасыз ету бағытында бірқатар нәтижелі жұмыстар жүргізілді. Атап өтсек, жол жүру ережесін бұзғаны үшін 5801 әкімшілік құқық бұзушылық дерегі тіркелді, ал 2025 жылы 4447. Сонымен қатар қоғамдық орындарда жасалған әкімшілік құқық бұзушылықтар бойынша да тиісті шаралар қабылданды. Жол жүру ережесін бұзғаны үшін тоқтатылып, тексеру барысында Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексіне сәйкес 426 автокөлік арнайы айып тұрағына қойылды. Айыппұлдарын төлемей жүрген жүргізушілерге қатысты Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 785 бабына сәйкес 904 автокөлік анықталды. Қазіргі таңда Атырау қаласы аумағында қорғау сергек ақпараттық жүйесінің көмегімен 2026 жылдың басынан бері 1740 әкімшілік құқық бұзушылық дерегі анықталды. Атап айтқанда, жалған мемлекеттік тіркеу белгісін орнатып басқару 1 дерек, жүргізуші құқығынан айырылған тұлғаның көлік басқаруы 26 дерек, сақтандыру полисін рәсімдемей басқару 338 дерек, мемлекеттік тіркеу белгісінсіз басқару 196 дерек, техникалық байқаудан өтпеген көлік құралын басқару 275 дерек. Аталған құқық бұзушылықтар бойынша әкімшілік хаттамалар жасақталып, заң аясында тиісті шаралар қабылданды. Нәтижесінде 166 автокөлік айып тұрағына қойылды. Егер сіз жол қозғалысы қауіпсіздігіне қатысты құқық бұзушылықтың куәсі болсаңыз, дереу 102 арнасына хабарласуыңызды сұраймыз. Сіздермен бірге сан және дерек айдары. Қауіпсіздік біздің басты назарымызда.